Назарбаевтың Путинмен кездесуі қарапайым халықты ғана емес, депутаттарды, шенеуніктерді де алаңдата бастады. Себебі мемлекетті 30 жылға жуық басқарған, мемлекеттің Қазақстанның қаншама құпиясын білетін адамның Путинмен барып кездесуі, биліктен кеткен адамның бұлай барып кездесуі депутаттарды уайымдата бастады десек болады. Себебі депутаттардың арасында қаншама депутаттар осыған байланысты неше түрлі мәлімдемелер жасап жатыр. Елге белгілі Ермұрат Бапи ағамыз осыған байланысты мынадай мәлімдеме жасаған болатын. Бұл не қылған сүмеңдеген жүріс? Кезінде жеке өзі билеп төстеп бір шыбықпен айдаған халқы пана болмайтынын сезген сорақының қорлығы ғана ма? Әлбетте, бұл тіленшектік Қазақстанға, қазаққа қарайлас қарекет емес. Әдеттегідей тойымсыз жеке бастың қамы болса керек. Сондықтан елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік құпияны білетін тұлғаның экс-президент болсын, министр немесе басқа да лауазымгер болсын, шет елге шығу мүмкіндігін реттейтін заң қажет шығар. Қалай ойлайсыңдар, заңгер, депутат әріптестер? Біз осындай заңға бастамашылық жасай аламыз ба? Депутат өз сауалын өзінің әріптестері депутаттар Абзал Құспан, Марат Башимов, Бақытжан Базарбек пен Үнзила Шапаққа бағыттаған екен. Депутат Ермұрат Бапи одан әрі былай дейді: бұны сіздерден ерекше сұрап отырған себебім, Қытайдағы сияқты шетке шығуды шектейтін заң біздің елдің халықаралық міндеттемелер мен мемлекет аралық конвенцияларға қаншалықты қайшы келуі мүмкін. Мәселен, біз депутат ретінде мұндай мемлекеттік құпиялық қажеттілікке мойынсынуға мәжбүрміз. Ал бұған және Қожамжаров сияқты басқаларға елдің қауіпсіздік қамына орай күні бұрын шекаралық қызыл жалауша қоюға болмай ма? Бұл қабылдаудың саяси мазмұнын Кремль қалай қабылдайтынын қайдам? Ал экс-президенттің ішіндегі қызыл иті елдің мемлекеттік билігі мен Қазақстан халқына сес көрсетуі деп түсінеміз бе деген болатын. 2019 жылы ресми түрде биліктен кеткен Назарбаевтың әлі күнге дейін мемлекеттік осындай маңызды мәселелерге араласуы, үлкен форумдарға шығуы, сонымен қатар басқа мемлекеттерге осылай кездесулер өткізуі елді алаңдатып отырғаны шындық. Оған енді депутаттардың өзі алаңдай бастады. Ермұрат Бапи ағамыздың айтып отырғаны осы. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Өз өкілеттігі жоқ, яғни мемлекетті басқарып отырмаған, биліктен кеткен адамның және Қазақстанды 30 жылға жуық басқарған Назарбаевтың, яғни Қазақстанның құпиясын жақсы бес саусақтай білетін Назарбаевтың Путинмен барып кездесіп отыруы нені білдіруі мүмкін? Депутат айтқандай, бұл халықтың қамы емес, жеке басының мәселесін талқылау болса, онда әңгіме мүлде басқа болмақ. Өйткені Назарбаев қаңтар оқиғасынан кейін білесіздер, халықтың алдына шығып сөйлеген кезде мен билікте емеспін, барлық билік Тоқаевта деп мәлімдеме жасаған болатын. Алайда осындай адамның әлі күнге дейін Ресейді басқарып отырған, Украинаны қанға бөктіріп жатқан Путинмен бұлай кездесуі, Қазақстанның құпиясын білетін адамның бұлай кездесуі қаншалықты дұрыс? Жалпы мұндай адамның басқа мемлекеттерге емін еркін барып келуіне тыйым салатын заңды қарау дұрыс па? Депутаттың айтып отырғандай. Өйткені бұл адамдар қарапайым адамдар сияқты емес, бұлар мемлекеттің құпиясын білетін адамдар. Ол экс-президент болсын, министр, басқа да депутат, шенеуніктер болсын. Олар мемлекеттің құпиясын білетін адамдар. Олардың осылай емін еркін тайраңдап барып келуі және басқа мемлекеттің басшыларымен бейресми кездесулер өткізуі қаншалықты дұрыс? Жалпы Назарбаев не жоспарлап, не ойластырып жүр? Өйткені білесіздер, 2021 жылы желтоқсанда Назарбаев Путинмен кездесті. 2022 жылы қанды қаңтар оқиғасы басталып кетті. Жаңа жылдан кейін оны өздеріңіз де жақсы білесіздер. Ал
назарбаев енді не ойластырып жүр, не үшін кездесіп жүр деп ойлайсыз Путинмен?